Шымкентте 5 институционалдық реформа, 100 нақты қадам, ақпаратты қамту және ілгерілету атты аймақтық журналистер форумы өтті. Алексис Хадиша қонақ үйінде ұйымдастырылған шарада қатысушылар баршаға арналған қазіргі заманғы идеяны жүзеге асырудың негіздері атты тақырыпта пікір алмасып, 5 халықтық реформаның маңыздылығы туралы ой бөлісті. Тілші тарқатып айтады. Қалам ұстаған қауым Қазақстанның әр қиырынан келді. Еліміздегі белді-белді басылымдардың тілшілері, телеарналардың басшылары бәрі осында. Аймақтық журналистер форумында 3 мәселе көтерілді. Әуелі қатысушылар президент саясатын халыққа қайтсек түсінікті, ұғынықты тілмен жеткіземіз деген сұраққа жауап іздеді. Елбасының қойып отырған 100 нақты қадамы бұл елдің қамы, бұл халықтың қамы. Осыны біздің журналистер қауымы қалай насихаттап, мынау ел жұрттың құлағына қалай жеткіземіз, 62 тамырын идіріп, бойына қалай сіңдіреміз. Міне бүгінгі жиналыстың форумның негізгі мәселесі де темірқазығы да осы. Жақсы өтіп жатыр. Форумда елдік ұлттық мәселелер көтерілді. Бірі қазақ тілінде шығатын басылым жанынан орыс, ағылшын тілдерінде де газет шығару керек десе, бірі журналист маманын дайындауды мықтап қолға алу қажет дейді. Ал Айқын республикалық қоғамдық саяси газетінің бас редакторы Қазақстан өз ақпарат кеңістігін қалыптастыруға керек деп отыр. Бір тұтас Қазақстан ақпарат кеңістігінің қалыптасуы өте маңызды. Бір тұтас ақпарат Қазақстан кеңістігінің қорғалуы өте маңызды. Сондықтан осындай форумдарда айтылған ұсыныстар бір екшеліп, негізгі мемлекеттік құзырлы министрліктердің назарына ілініп, тиісті шаралар қабылданып жатса, нұрсын өнер болады деп ойлаймыз. Оңтүстік Қазақстан облысында 212 газет журнал шығады, 12 телеарна жұмыс істейді. Бағамдаған боларсыз, бәсекелестік бар. Мемлекеттік тапсырыс алған олар президент саясатын жарыса жазады. Көркем сөзбен кесте тоқып, көрерменге көрсетіп отыр. Солардың бірі біздің арна. Кезінде мынау Қуандық Шаңғытбаев деген ағамыз өлеңді жақсы аударған екен. Орысшадан қазақшаға. Сол қарапайым сұрақ болды, сіз қалай оны аударасыз, қандай сиқырыңыз бар десе, менің ауылда пәленше деген көкем бар, сол кісіні түсінсінші деп отырдым деген екен. Сол кісі түсінсін деп қарапайым тілмен отырып, бізде былайша айтқан кезде осы 100 нақты қадамды ауылдағы қарапайым халықтың түсіндіру жұмысын жүргізіп жатырмыз. Келелі кеңеске 90-ға жуық адам қатысты. Форум 4 сағатқа созылды. Жиында көптеген келелі мәселелер айтылды. Журналистер ұлттық, елдік тұрғыда жұдырықтай жұмылып, жұмыс істеу керек деген тоқтамға келді. Бүгінгі форумға елімізге танымал белді спикерлер келіп отыр. Спикерлерде отырған бас редакторларымыз барлығы өздерінің тың ойларын ортаға салды. Алдағы уақытта да осы елбасының 100 нақты қадамы бойынша нақты ұсыныстарды, осы жерде айтылған ойларды біз орталыққа, Астанаға жіберетін боламыз. Форум өзінің алдағы мақсатын орындап шықты, өз үдесінен шықты деп толық сеніммен айта аламыз. Нұрлан Әлімбаев, Ролан Рүстемов, Бағдәулет Рызық, оңтүстік ақпарат.